7 мамыр отан қорғаушылар күні. Бұл күні шекара шебін күзетіп, күн түн демей ел тыныштығы жолында еңбек етіп жүрген барша сарбазға ерекше құрмет көрсетіледі. Мерекеге орай, Меркі ауданында да жыл сайынғы дәстүр бойынша салтанатты шара ұйымдастырылып, отан қорғаушы сарбаздарға құрмет көрсетілді. Салтанатты шарада мемлекеттік ту ортаға шығарылып, әнұран ойналды. Аудан әкімі көпшілікті мерекемен құттықтап, бірқатар сарбаздарды құрмет грамотасы және алғыс хатпен марапаттады. Сондай-ақ ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуы және ел тыныштығы мен өркендеуіне елеулі үлес қосқан сарбаздарға бірінші дәрежелі мінсіз қызмет үшін медалін табыстады. Мерекелік жиында бірқатар сарбаздар Аманат партиясының құрмет грамотасымен марапатталды. Жиылғандар мерекелік концертті тамашалап, аудан өнерпаздары патриоттық рухтағы әндерді шырқады. Бүгінгі мерекеде медал, мінсіз қызмет үшін медалын алдым. Осы отанға қызмет отбасынан басталады. Барша отан қорғаушылар мерекелеріңізбен сіздерді шын жүректен құттықтаймын.